Елімізде полиция қызметіне бар ғұмырын арнаған азаматтар аз емес. Тіпті бұл қызметті атадан балаға мирас еткен отбасылар да бар. Солардың бірі Алматы облысында еңбек етеді. Біздің әулетіміздің 12 мүшесі қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге өз үлесін қосты. Олардың полициядағы жалпы еңбек өтілі 250 жылға жуықтап қалды, дейді полиция полковнигі Серік Шалқаров. Серік Шалқаров өзінің еңбек жолын 1994 жылы оңтүстік Қазақстан облысында слесар механик жүргізуші болудан бастаған. 1996 жылы Шымкент заң колледжін тәмамдайды. Қазақстан полициясына қызметке келгеніне 30 жылға жуықтап қалды. Осы уақыт ішінде көптеген жауапты лауазымдарда болды. Қазір Алматы облыстық полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары. Біздің әулеттен барлығы 12 полиция қызметкері шықты, дейді ол. Атамыздан тараған, мысалы, бес ағайынды болатын болса, әр қайсының ұлдары барлығы санаған кезде, қазіргі оның ішінде істеп кеткендері бар, жұмыс атқарып жатқандары бар, солардың барын санағанда 12-міз. Олардың егер общий стажын алатын болсақ, менімен қосып барлығымен бірге 250 жылдан төңірек болып тұр қазіргі таңда. Оның ішінде қазіргі таңда 12-нің ішіндегі төртеуі зейнетке шыққан, пенсияға шыққан. Екеуі өз тарапынан енді жұмыс атқарып шығып кетіп қалған, өзінің несімен қалғандарының бақтары қазіргі таңда жұмыс атқарып жүр. Кейіпкеріміз полиция қызметкері болуды бала күнінен армандаған. Бүгінде сол арманы орындалып, екі өңірдің құрметті азаматы атанды. Қызметтестерінің арасында сыйлы, әріптестері оны кәсіби маман ретінде жоғары бағалайды. Өте сыйлы, абыройлы және өзін кәсіби шеберлігін көрсетіп келе жатқан азамат, қылмыстардың бәрі ашылып жатыр. Мен толық бәрі деп айта алмаймын, бірақ 90%-дан жоғары бәрі қылмыстың ашылу пайызы. Соған байланысты ол тек қана білім өте жоғары маман адамдар болмаса ондай жасалмайтын еді. Заман ағымы Қазақстан полициясының алдына жаңа форматта, яғни халықпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеу міндетін қойды. Полиция қызметкерлері сол талаптарға сай болуы тиіс. Соның бағыттарын орындауға біз дайынбыз. Қазір мына аттестация да өтіп жатыр бізде. Сөйтіп мына біздің қызметкерлер барлықтары көбісі жұмыстың өз орнында, өз деңгейінде жұмыс атқарып жатыр деп сенемін. Тәжірибелі қызметкерлер өз ізбасарларымен еліміздің түкпір-түкпірінде еңбек етіп жатқан әріптестерін Қазақстан полициясы күнімен құттықтайтынын жеткізді. Ардақ Айбарұлы, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, 24 KZ, Алматы облысынан.